Мәжіліс төрағасы Нұрман Нығматулин Қазақстанға ресми сапармен келген Түркия ұлы ұлттық жиналысының спикері Мұстафа Шентоппен кездесті. Қос тарап ең әуелі екі ел парламенттерінің арасындағы өзара ынтымақтастық байланысқа тоқталды. Нұрман Нығматулин атап өткендей, екі ел арасындағы қарым-қатынас көп жағдайда Қазақстан мен Түркия басшыларының және олардың арасында қол жеткізілген уағдаластықтардың арқасында қарқынды түрде дамып келеді. Кездесуде қазақстандық және түркі парламентшілерінің бірлескен жұмысы алдағы мақсаттарға қол жеткізуге мүмкіндік беретіне сенім білдірді. Тараптар екі жақты және түркі институттары аясындағы ынтымақтастықтың өзекті мәселелерін талқылауды ертең Түркістанда өтетін 10-шы пленарлық отырысында жалғастырады. Алдағы уақытта біздің заң шығарушы органдар арасында ынтымақтастық жөніндегі топтар парламенттегі комитеттер арқылы іс-сапарлар және тәжірибе алмасу жұмыстарын белсенді жүргізетін боламыз. Осын барлығы Қазақстан және Түркия арасындағы достық, туыстық, әріптестік байланысты нығайтуға өз үлесін қосатыны сөзсіз. Қазақстан мен Түркияны ортақ тарихи мәдени дәстүрлерге негізделген тығыз қарым-қатынас байланыстырады. Түркия Қазақстанның тәуелсіздігін бірінші мойындаған ел. Осылайша алғашқы дипломатиялық байланыстар орнатылды. Қазақстанның тәуелсіздігін 30 жылдығымен құттықтай отырып, даму мен өркендеу тілеймін.